Өткен жылдың басында Қытайдың Хунан ТВ телеарнасы 2 миллиард халыққа «Мен әншімін» байқауының 5-ші маусымы басталғанын жариялады. Жобаға қатысушылардың дені музыка саласының майталмандары болатыны әуелден белгілі. Солардың қатарында біздің Димаш Құдайбергеннің барын бірі білсе, бірі білмеді. Халықаралық байқауларда олжа салып жүрген талант иесінің өнерін Қытай халқы асыға күтті. Бірінші кезеңнің өзінде Димаш француз әнін орындап, тыңдармандардың үмітін қолға алды. Менің ең басты стимулым, белгілі бір байқауға барғанда да елімнің әнін танытсам деген арманым, және де тағы да бір асқақ арманым, ол ата-анамды кішкене де болса да қуантсам деген сондай тілегім ғой. Осы нәрсе мені алға жетелейді, осы нәрсе мені биік шыңдарында көрінуіме себепкер болып жатады. Сол себептен отбасының маңызы, отбасының рөлі менің өмірімде ерекше орын алатындығы сөзсіз. Айтбаевтар қазақ жұртына таныс отбасылардың бірі. Танымал жанияның атағы соңғы бір жылда аспандап кетті. Қазір Айтбаевтар әулетін бізбен қатар алыс-жақын шетел азаматтары да біледі. Оның себепкері Димаш десе, сол дарын иесінің дара болуының сыры тереңде жатыр. Отағасы Құдайберген 1941 жылы өмірге келіпті. Қиындық атауының бірнеше түрі бар болса, соның бірі соғыс. Ол жылдары бала түгілі ересектердің күтімсіз жүрген кезе. Сондықтан бала Құдайберген өмірдің сол сүреңсіз кезеңін көріп өсті. Жастайынан әкеден айырылып, ағаның қамқорлығына өтті. Менің әкем ол кезде мен оның мәнін де білмеген, қадірін де білмегенмін. Әкем бомба тартқан екен. Бірақ менің құлағыма сіңір тартатындай оның мүмкін болған жоқ деп ол білмедік. Бірақ кейін ағам айтып бойынша ол кісі бомба тартқан екен. Сосын жаңа ағам мен әкем қайтыс болғаннан кейін маған желмеуден бастап үйретті ғой домбыраны. Сол домбыраны ұстайтын болды. Әкенің орнын басқан ағасы Құдайбергенді тәрбиелеп, ер азамат болып қалыптасуына өлшеусіз үлес қосады. Мектепті аяқтаған соң әскерге аттандырып, отан алдындағы борышын өтеуге міндеттейді. Бозбала 3 жыл темірдей тәртіппен жүріп, шар болаттай шыңдалады. Сол тұста болашақ өмірінің жоспарын түзіп, білім қууға бекінеді. Әскерден оралған соң күн құрғатпай Алматы ауыл шаруашылығы институтына өтініш жолдап емтихан тапсырады. Дәл сол жылы, яғни 1963 жылы Құдайберген студент атанады. Сосын әйтеуір институтқа барғанда сол домбыраны үйреніп барып, сосын мен Сықайдың халық әртістер оркестрі болды, қолдар әртістер оркестрі. Соның құрамында болдым. Сонда бітіргенше сонда ойнадым ғой. Білім мен өнерді қатар алып жүрген Құдайберген 3-ші курсында Айдай сұлу, Миуа Низамуддинова есімді бойжеткенмен танысады. Олар 2 жыл қыз жігіт болып қатар жүреді. Көп уақыт өтпей, екеуі келешегімізді бірге өткереміз деген байламға келеді. Сөйтіп, 1968 жылы олар Мұғалжар ауданы Жұрын совхозына келіп шаңырақ көтереді. Бұл міндетті де ағамыз мінсіз атқарып, оларды қолына алады. Кішкентай ғана неше квадрат, 36 квадрат үйде біз 3 жыл бірге тұрдық сол кісілермен. Аға директор школ, аға жеңгеміз мектепті мұғалім екен. Жақсы қабылдады, елге үйрендік. Енді Алматыдан келген бойда совхозда тұрғым келмейді енді. Біраз далаға шыққанда Алматыда қалғымыз келді. Бірақ сол кісілер ренжімесін деп келіп бірге. Сосын совхозда инженер болып тұрғаннан кейін совхозды ол уақытта үй береді ғой. Үй алып бөлек кеттік. Сол совхозда 7 жыл тұрдық мұғалім болып. 7 жылғы талпынысты көрген аудан басшылығы Құдайбергенге орталықтан қызмет ұсынады. Мүмкіндікті жіберуге болмайтынын ескеріп, ол бірден келісімін береді. Қысқа уақыт ішінде жас маман тағы да еңбегімен еленіп, жаңа жол совхозына директор болып барады. Осылайша Құдайберген Айтбаевтың ісі өрге басқаны бар. Бұл тұста Миуа Низамуддинова 3 баланы дүниеге келіп, өмірдің тәрбие деген тарауын олардың санасына сіңіре бастады. Осы кішкентайымыздан ата-анамыз бізді тек қана адалдыққа, жақсылыққа,
адамгершілікке, еңбекқорлыққа бауылып өсірді. Әрдайым тек құрсыз бен емес, соның барлығын өздерінің іс-әрекеттерімен соның барлығын көрсетіп отырды. Ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға деп Абай атамыз бекер айтпаған. Миуа апамыз мектептегі оқушылардан қолы босағанда өз балаларына өмір сабақтарын үйреткен. Күнделікті Гүлзира, Қанат, Нұргүлге жоспар жасап беріп, сол арқылы ұқыптылыққа баулыпты. Оның сыртында жан-жақты болу үшін үшеуін де түрлі үйірмелерге қатыстырған екен. Мысалы, домбыраға құштарлық танытқан кезінде әйтеуір жақсы домбыра алып беріп, фото саласына қызығушылық танытқан кезінде әйтеуір үйдің бюджетінен жүріп бөліп, баламыз үйренсін деп, сол кездегі жақсы алдыңғы қатарлы фотоаппараттардың бірі FET 5 дейтін болатынды. Соны арнайы әкеліп беріп, жаңағыдай басқа да салаларға қызығушылық танытқан кезінде соған қолдау білдіріп, міндетті түрде қашанды жан-жақты тәрбиеленуіне балдарының қай-қайсында тек қана менің емес, ата-анамыз үлкен еңбек сіңірді. Қанат қанына тартып, жастайынан домбыраға үйір болған. Есейген сайын оның өнерге деген құштарлығы артып, шығармашылықтың шыңына шықсам деген арманы болады. Мектеп бітірген тұста әкесі жалғыз ұлды жыраққа жіберуге қимай, Ақтөбеде оқытуға шешім қабылдайды. Сөйтіп Қанат педагогикалық институттың студенті атанады. Балам әйтеуір филолог болса да, ол музыкаға өте жақын болды. Сосын жерде композиторлығы бар, ән шығаратыны бар, ән жазатыны бар, сондай мен. Бізге білдірмей өз ашқызға әкесіне арнап шығарған, мамасына арнап шығарған сондай. Сөйтіп сол оны жалын талып. Ұяда не көрсең ұшқанда соны ілерсің демей ме қазақ? Светлана Айтбаеваның жанұясы да ән мен жырдан құралақан емес еді. Сондықтан балан көңіл өзін баураған өнердің тұңғиығына терең бойлауға бел буады. Алайда Қанат секілді Светлананың да кәсіби әнші болу жоспары бірден жүйесін таба қоймады. Бастауыш класс мұғалімі мамандығы бойынша Ақтөбе педагогика колледжін бітірдім. Бірақ сол колледжде оқып жүрген кезде маған көп адамдар айтатын, ұстаздар айтатын. Себебі мен колледжге барғанда музыкалық аспаптарда ойнап бардым. Әкемнен үйренген баянда ойнадым, баянмен қосылып ән айтатынмын. Гитара тарттым. Соның барлығын көргеннен кейін ұстаздарым айтатын, сен қанша дегенмен музыкалық саланы таңдауың керек, дауыс мүмкіншілігің баршылық, сондықтан деп маған басқаша бағытқа нұсқау берді. Колледжде білім алып жүрген кезде Светлана ой түкпірінде жүрген мақсатын жүзеге асыруды көздейді. Сөйтіп жоғары оқу орнының музыка мамандығына құжат тапсырып, бір арманын орындап, шығармашылық саладағы сара жолын бастайды. Білім ордасында жүріп, ол Қанатпен танысады. Осылайша өнермен өмірін өргісі келген қос жүрек бірін-бірі табады. Біз Светаны жас кезінен білеміз, өйткені Света осы Ақтөбедегі қарашаңырақ нөмір 32-ші мектеп гимназияда еңбек жолын бастады. Сол кезде осы біздің жас жеткіншектерге музыка пәнінен сабақ беретін. Сонда мен ойлайтынмын, мыңшама дауыспенен ол мектеп төңірегінде қалып қоймас екен деп. Иә, Қанат пен Светлана Айтбаевтардың алғаш сахнаға шыққаны елесінде. Олар Шәмші Қалдаяқовтың әндерін орындағанда көрермендер қошеметін аяған емес. Бала мен келіннің осылай өнер жолына қадам басуын әке мен ана толық қолдады. Өйткені олардың музыкаға деген махаббаты ерекше. Шығармашылық жолдың жеңіл болмасын жас жұбайлар білді. Алайда қайсарлық танытатын олар үйдің де түздің де жұмысына үлгеріп бақты. Ең бірінші ағайынмен қатысуды үйрендім. Себебі Қанаттан бұрын тумалардың үйіне, ағайын туыстардың үйіне ол кісілер бірінші мен ертіп апаратын. Себебі Қанаттың қолы тимейді көп жағдайда, сосын әрине өзінің туысы ол ешқайда кетпейді деп санайды да, екеуі мен ертіп кететін. Сен көруің керек, сен бұл кісілердің қандай туыстығы барын білуің керек. Себебі кейін осының барлығын жалғастырып, балаларға үйретіп отыратын ең бірінші сенсің деп. Дәстүрді берік ұстанған әке мен ана тәрбиені бәрінен биік қоя білді. Әсіресе бала күтіміне келгенде олар бөгілген емес. Оның нақты дәлелі Димаш өмірге келгенде бабадан жалғасқан дара жолды жалғап,
бірінші немерені бауырға басты. Бала дүниеге келгеннен кейін, бір күні балам келіп қанады. Мама әкетіп тастай, бала бағасында. Ой, біз қалай бағамыз оны? Еміз болады, олай болмайды. Сол қозыз барамыз деп, сол екімізді жұмыс тастап, сол мені жібермей әрең дегенде шығып аударып, осы қақпемін айқала аударды. Сонымен келіп қалды баламыз Димаш үшін. Атасы мен апасы Димаштың азамат болып өсуіне барын салды. Ең алғаш бүлдіршіннің бойындағы талантты танып, оны музыкалық мектепке берді. Одан әрі қанмен берілген қасиетті ұштай түсіндеп, түрлі үйірмелерге тасыды. Осының бәрі оның биікке бастаған алғашқы баспалдағы еді. Мектеп қабырғасында жүргенде Димаш өнермен қатар оқуда да озат болды. Осы қазақтың бүкіл әндерінің бәрін біздің сахнада айтты. Сол әндерді біз 32-нің мына мұғалімдері бірінші болып естідік. Әрине сол әндерді тыңдап отырғанда Димаштың міндетті түрде өзінің орнын тауып әлемге танымал әнші болатынына өз жеке басым сенді. Айтбаевтар отбасы болар баланың белін буа білді. Димашты түрлі байқауларға қатыстырып, өнерінің өрістеуіне жол ашты. Мектепті аяқтаған тұста музыкалық колледжге баруын қалап, кәсіби білігінің шыңдалуын көкседі. Сол кезде еске алған оқытушылары Димаш студент кезінен жоғарғы ноталарды бағындыруға құмар етті. Талмай жаттығу жасаудың арқасында ол көздеген мұратына жете білді. Біздің Димашымыз енді эстрада жанрында оның дауысы өте ерекше болып табылады бүкіл әлемде. 4 октавадан да жоғары диапазоны. Бойындағы талантын шыңдай білген Димаш түрлі сайыстарға түсіп, жеңіс тұғырынан көріне білді. Әсіресе оның атағын зәубейікке көтерген «Мен әншімін» байқауы болды. Қаршадай ғана бала миллиардтаған халықтың алдында қазақтың абыройын асырып, мерейін тасытты. Біздің жұрттың ептекенін көрсетіп, түрлі тілде ән шырқады. 8-ші кезеңде ол қытай тілінде өлең айтқанда тебіренбеген жан болмады. Қытайдағы I'm Singer байқауының өте күрделі байқау екенін әбден Димаш байқауға бастап кіріп кеткеннен кейін барып бір түсіндік. Себебі 14 кезеңнен тұратын байқау әр апта сайын жаңа тур, жаңа кезең, оның дайындығы бар, оның партитуралары бар. Жазатын оркестрге ойнайтын шығарманы осы Қазақстанда отырып, нотаға түсіріп, мүмкіндігінше өзіміз жіберіп отырдық. Сондықтан 4 ай бойы үлкен шығармашылық тек қана Димаштың өзінде ғана емес, мына артында біздерде де, біздің отбасымызда да үлкен шығармашылық байқауы болды. Осы байқау Айтбаевтар жанұясына өзгеріс алып келді. Қазіргі күні Димаштың өнерін құрметтеген шетел азаматтары Ақтөбеге Құдайберген атаның шаңырағына қонақ болып жиі келеді. Олар қазақтың ғасырдан жалғасып келе жатқан дәстүрін біліп, таңдай қағады екен. Өйткені отбасылық құндылықты қазақтай қастерлейтін елдер аз болса керек. Ең бастысы замандастарыма ғана емес, өскелең ұрпаққа да бір кішігірім тілегімді айта өтсем, тілімізден, өзіміздің түпкі мәдениетімізден, халық әндерімізден ешқашан да арланбау керекпіз. Біз онымен мақтану керекпіз. Осыны түсінсе деймін. Айтбаевтар жанұясында өнерден тыс адам жоқ. Құдайберген атаның немересі Раушан да шығармашылық жолды таңдапты. Жастайынан ол биге қызығып, үйірмеге жазылған. Сол уақыттан бері осы саланың сүрлеуіне түскен. Түрлі байқауларға қатысып, жүлде алған кездері де аз болмапты. Ара тұра ағасына қосылып ән шырқайтын Раушан бос уақытын сурет салуға арнайды екен. Мен енді өнер тыңдағанда, өнер жолын құрметтеймін, бірақ болашағымды бұл саламен байланыстырамын деп ойламаймын. Ал үйдің кенжесі Әбіл Мансұр ағасына еліктейтін көріне. Қазақта ат тұяғын тай басар демей ме? Сондықтан оның болашақта әнші боларына күмән келтірмейміз. Атасы мен апасы бұл баладан да үлкен үміт күтті. Өйткені ол кішкентайынан Димаштың ізімен жүріп келеді. Жалпы Айтбаевтар отбасы бүгінгі күні ол өнерлі отбасы, өңірге белгілі жынағы
қазақи салт-дәстүрді әдет құрыпты. Ата мен баланың, ана менен келінің ортасындағы әдет құрыпты. Үлгілі үрдісті насихаттап отырған отбасы. Олар тек қана өнермен ғана айналыспайды, сонымен қатар балаларының барлығы қоғамның әртүрлі саласында еңбек етіп келе жатыр. Ақтөбе облысы еліміздегі жылдан жылға дамып келе жатқан өңірдің бірі. Аймақтың ажарлануына халықтың сіңіріп жатқан еңбегі орасан. Оны мамандар растап, жұрттың белсенді екенін айтады. Бір мысал келтірсек, мерейлі отбасы ұлттық байқауына биыл облыс бойынша 500 отбасы қатысыпты. Олар аудандық, қалалық, облыстық деңгейде бақ сынап, өздерінің жан-жақты екендігін көрсетті. Соңында Айтбаевтар әулеті тұғырдың бірінші сатысынан көріне білді. Қазылардың бұл шешімін көпшілік қолдап отыр. Өйткені бұл отбасы өткеннің өнегесін бүгінгі күннің байлығы ете білді. Сол рухани дәулетті балашаға, немере шөбереге теңдей бөліп, болашақтың берекелі бағдарын айқындап алды. Бұдан асқан бақыт бар ма?